Так, ема, қалаға да жеттік қой. Ема, мен дейтін қаланы кәдімгідей сағынып қалыппын. Так, так, біздің үйім, заказ берген үйіміз қаяқта еді? Так, осы жерде еді, не? Так, нупты, короче, йоу, барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге бол мен, Ринат. Чё там, қалайсыңдар, достар? Короче, достар, в общем, нупты ауылға тастап кеттім. Енді жалғыз өзім бір үйді бірінші заказ беріп қайтайын дедім. Так, короче, біздің бұрынғы үйлеріміздің қасымызға келіп, мә, мына кәдімгі ремонт жасалынып кетті ғой, еба, кәдімгі. Так, мына жақтан жайлап жүрейік. Мен чё-то мопедті дұрыстап айдай алмай жатырмын. Так, мына бензині, ей, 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 бензин отырмады ана? Жүре, тез, тез. Так, все. Так, жай жүретін не сен, мынаның тупой ма? Так, опа, о, ай, е, мынауың жынды ма, е? Достар, короче, мынау менің мопедім вообще жүрмей жатыр. Так, так, опа. Опа, все. Так. Е, мынау тупой ма? Так. Жай бара салайыншы, тоқта, мынаған жүру керек. Так, все, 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 все. Так, все, мына жаққа, короче, бүйтіп, мына жаққа бүйтіп парковать етіп қоямыз, все. Так, короче, ассалаумағалейкум. Осы ма еді? Ая, не болды? А, мырза, мырза, айтпақшы, мен мына бір үйге осы жақта заказ беріп едім, осы үй ма? Кеше Ринат деген сен ба? А, иә, дәл өзі мен, Ринат деген, иә, сол, короче, қасында бір бала бар еді, осы үйді, короче, мен алғым келіп жатқан. А, все, бағасы қанша деп отырсың өзің енді? Мен ба? Негізі сіз айтуыңыз керек секілді, өйткені дейтін. Мен айтсам, 64 мың долларға берем. 64 мың доллар? Ой, ничего, нормально. Так, все. Айтпақшы, достар, короче, бүгін мен креатив режимдамын, так что бүгін мен дейтін кәдімгідей, несе, кәдімгі, қайтады. В общем, қысылмаймыз ақшадан. Қысқасы. Иә. Так, достар, біздерде деньги деген бар ма мына жерде? Мынаған бере салайық креативте. О, жаным, как раз тұр келсің ғой. Так, мырза, короче, мен 32 32-ден бөліп берейін. Так, вот 32 и 32, все. Е, все, болды. Мен жақта тұра тұрайын, үйді ала бер, болды. Все, все. Так, құжаттарын, мырза, не істейсіз құжаттарын? Құжаттарын ертең өзің алып кет. Окей. А, айтпақшы, мырза, мен бір күн, короче, құжаттарымды ертең осы үйде дайындап, бүгін, бүгінше ішін үйді тексеріп шығамын, и сосын ауылға кетемін мен. Короче, ертең, ну, досым екеуміз келеміз, сол кезде құжаттарды дайындап қоямыз, окей? Все, все. Болды, короче, мына жаққа парковать етіп қоя салайық. Так, ема, мына үй деген алу да, алмау да арманда ғой, ема, бір мына үйде тұрғанбыз біз. Так, так, все. По идее, нормально да, үй. Все нормально, нормально болса нормально екен. Так, достар, бірақ ішін кәдімгі өзі мебельдерімді құрып, короче, мына модтармен барлығын кәдімгідей жақсартып тастау керек мына үйдің жағдайын. Есік алды дейтін кәдімгідей, кәдімгі четкий екен, ағаштардың кәдімгі еще кең. Болды, мына үйді енді айырылып қалмау керек бізге. Так, туалеттің бәрі ескі екен, бірақ, достар, уже мебельдердің бәрін, короче, біз қойып шығамыз енді, по-любому қойып шығамыз. Нуб екеуміз креатив режим алып беремін оған да, нубқа, сол сөйтіп креатив режимнен, достар, өзіміз нуб екеуміз, короче, сөйтіп боламыз. Ема, ана бассейн тап таза, асты көрініп тұр, қараңдар, достар. Так, мына жақтан бүйтіп, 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 бүйтіп секіріп келеміз. Оп, а, ема, кайф. Так, все. Так, все, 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 мына жерлерде пока мынаның, короче, достар, в общем, іші мынандай екен. Так, мына жақта, в общем, кәдімгі мына жаққа бассейнге шомылып, мына жақта шашлык істеуге болады екен. Мынаның бәрін, артықтарын бәрін алып тастаймыз. Короче, мына жақтан кіреді екенсің. Аха, мына жақта кәдімгі балалармен карта ойнаймыз, мына жақта бассейнге бүйтіп шомыламыз. Айыбый, потолок үй, достар, иә, керемет екен даже. Так, екінші этажын тағы қарап шықтық қой, иә, екінші этаж тоже нормальный екен. Өзіміз енді, достар, оны өзіміз реттеп аламыз. Мына жерге слишком не қойылып кетіпті. Енді ұзын болғаннан кейін мақұл, енді тұра берсін, жарайды. Короче, мына ескі құсқы нәрсенің бәрін, короче, мына жақтан пока алып тастаймыз. Ертең нуб екеуміз креатив режим алып аламыз да, мына жаққа бәріне, в общем, заттар таситын боламыз енді креатив режимнен. Мына жақтағы бүкіл нәрсені кәдімгідей алып тастау керек, уже керек емес. Туалет дейді, туалет, ванна, кәдімгі ескі құсқы нәрселер бізге вообще керек емес, иә. Келесі бөлімде, достар, нуб екеуміз кәдімгі поконкретнее келеміз, сол кезде, в общем, жасаймыз, видеоға түсіріп, короче, все, мына шеттердің барлығы болды енді. Так, все, енді біздерге ауылға қайту керек секілді, по идее. Мына үйдің барлығы, шеті, барлығы осындай өте керемет. Мына бассейн, тағы да заттар қосатын боламыз или мына ауланың артына мынаны алып тастаймыз да, зат қосамыз. Шашлик, анау мынау үйдің артына. Өте керемет, ұзын екен прям. Уже Нубты үйлену керек, достар, бізге де Нубты да үйлендіру керек. Сондықтан уже мына жерде Нубтың негізі қызы бар, по идее, ше. Все, мына жақтан, короче, кетейік енді. Короче, Нубтың қызы бар, прикиньте, Нубтың қызы бар кәдімгідей. Мә, ол дейтін жатпайды. Так, все, енді мына жерде дейтін бізге ауылға қайту керек. Все.